Чунгодағы қазақ малшылары атам заманнан бері тау сағалап, су жағалап, көшпенді тұрмыс кешіріп келді. Мемлекетіміз реформа жасап есік ашқаннан кейін малшы қауымның тұрмысында тың өзгерістер бола бастады. Қыс 1980 жылдардың орта шені. Қаржыгер Қауқан. Бас жобалаушы Кенвин Гюнхуа. Бас бақылаушы Чушуй Сисин. Күлшен Тұрақым Чанхун. Жобалаушы Чан Тейбо Юйе Әбдігіпір Әрлес. Бақылаушы Мұқият Рамазанова Гюнхуа. Сценарист Қайша Тәбәрәқызы Қауқан әп, жұл. Оператор жетекшісі Терінде. Сурет жетекшісі Мәмет Әрлі. Монтаж жетекшісі Чаң Ифән. Композитор Маңлисы Мейрамбек Ақсай. Монтаж Жәлен Әрлес Чаң Ифән. Дұрыс жетекшісі Хуан Жен, Қосанжар дұрыс жетекшісі Хуан Жен. Әдеп құрып ақылшысы атқарушы фильмі Мақсат Тәдірхан. Көргендік жетекші бас фильмге Қауқан. Басы ролде Қайрат Қалым, Маржан Байтөкен қызы. Ерекше сұныс етілген актер Әлімжан Тұрсынбек. Режиссер Әділшақ Шахрахман, Чолжин. Кел, кендер ана жаққа барыңдар, кел! Қарттар мен балаларға жақсы қараңдар! Кел, кендер ана жаққа бар! Кел ана жаққа бар! Әне бір адам жатыр! Апа бар, кел! Қарам, Керібай бай! Керібай! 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 Саған не болды? Керібай! Өмір ағысында. Азат! Азат! Сәудеш! Азат! Не болды? Қолмағым келе барады. Тез. Тез. Аттан түсірші. Чөк. Тез, тез. Абайландар. Ақырын. Хан, тез. Тез. Абайландар. Абайландар. Қане, кейін тұрмын. Кейін. Қане. Борангүл қояйық. Мақұлы. Абай. Айналайын. Жүрейік! Жүрейік! Жүрейік!
ойпырай. Жер үстінен Амара түмай айтеу. Ие, құмарағаның ақылының арқасы ғой. Болмаса күніміз қарам еді. Тү, кәсуй! Қасен қайта! Әй! Қасен қайта деймін! Қадиша, сөзімді тыңдашы! Қадиша, Қасен екеміз. Бұл жолы талай таптағамыз. Сен ойымдың. Оламан оралады. Аман оралсын, қайда шыр? Қайда деймін? Қайда? Бөндім істейік. Іздемеген жеріміз жоқ, тарпайық. Он үшеуім болды. Бәріне мен кінәлі мәне. Шеше, әкем бармаған күнді де, бұған бәрібір басқа бір адам барады. Бұл тосын жағдай ғой. Әй! Не деп білжіреп отырсың? Бұған мұны күсі кінәлі! Әй, балалар, қойыңдар, қойыңдар! Мен ұрмақсың ба! Білдім. Тарих бәс керек кездесетін қардың оралы соғатын сияқты. Балам, әуелі кәйш, бойыңды жылты бас. Рахмет, ақсақал, басқа ұлдыра қабарлауым керек. Дереу жөнел. Жарай. Әке, енді қайтеміз. Сәулештің мұны таяқ қалды емес пе? Сендерге қарайламаған болсам, жұртты баяғыда көшіріп әкетік сөйдім. Бірақ бұл... Жолды қаралып қылса, ешқайда қозғыл алмаймыз. Шөп де жоқ. Мұна сақылдаған сарай азда, мал аштан қырылмай ма? Бар, үткендер шақып кел. Мақұл. Мұндай жағдай сирек кездеседі. Сондықтан балшы қалының абақын қарсы.
қарлы боран соғудан келіп, боранды кезеңінен өтіп алайық. Үйлеріңді жүгіп көшуге қамдандыңдар. Түйелерді қайтеміз. Жеңіс бұл жағдайдан бейхабар арықтауда жатыр ғой. Расау, Жеңіс бұдан бейхабар ғой. Қасер, сенен басқа ыңғайлы адам болмайды. Болмайды. Басқа бір өді неге жұмсамайсың? Ол барса мен алаңсыз боламын. Көшеміз деп, бәріміз де қызылтана болып жатырмыз. Жастардың бірін жұмсасақ болмай ма? Жастар көшті бастап соң жинастырады, қоныш жалады. Мен Қасенге сеніп отырмын. Жеңіс, менің балам, өзім барайын. Жоқ, ол көптің түйесін бағып жүр ғой, мен барайын. Біз... Оңай, жөні отырмайсың ба, мен барамын. Азат, тездіре келші. Неге азан қазан болып кетті? Естіші. Естіші. Қап! Құлын. Ha ha ha!
Хадиша, козларым күйлік. Малым жанымның садағасы деген. Мал адамға жан салады ғой деймісің. Балам. Мұналы да қадишаппайын апарды. Кетті мәке. Бара ғой. Шүп. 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 Ақ сақал. Ау. Қойларыңыз шөптің тамырында қояр емес. Келер жылы мұнараға шөп шығады дегенге, әйте өз басымыз сенбеймін. Иә. Қазір көші-қон уақ емес. Наурыз өткен соң көктеулікке көшеміз. Мақұл. Көріп, наурызыққа салып отырмыз. Жаңа бір жыл басталды. Көктем, 1990 жылдардың орта шені. Woo!
әрекет. Туып алды. Малымызға мал қосылды. Бұл да бір қуаныш. Иә. Сиырымыз ғой бұзаулады. Бірақ Қадиша апайдың інгенінің күйі өте нашар екен. Қарлығаш шаңыраққа үй салса, бұл бір жақсылықтың нышаны. Айтасың ғой, Ботасы қалай қатарға қосылар екен. Мұнаған не болған? Әке! Қараңызшы. Ескі қотыр деген осы. Тау ескіден жоғатын әндет. Өй, кезек біздегі! Маң болсын кезек! Асықпаңдар, асықпаңдар! Бірден-бірден салайық, бұрандаға бір тоғыпқан соңыз алды, жасын кетіп! Дұрыс, асықпайық, үлдіреміз! Ескі қотырың қиын екен, менің қорамнан да бір талай мал шығым болды емес пе? Қиын болды ғой! Ауырыл жұқтырған аңдатқа болмай ма? Мұнысын білмейді екен. Енді атпасын болды ғой. Ағай, мұлтықты дізінде боламыз. Сосын сақшы бөлімшесіне тапсырамыз. Мұнарға қолыңызды қойыңыз. Ақсақал, белгілеме осылай. Ата бабамыздан бері мұлтық ұстап келеміз. Бірақ біз адаматық көргіміз жоқ. Бұны қой білеміз, енді аңғатудың өзі заңға қайшы. Солай ақсақал, бұған бастық дұрыс айтады. Бүркітіңізді ермек үшін ұстай беріңіз. Бірақ аңға салуыңызға болмайды. Бұл да белгілеме. Бұдан бұлай атпасын болды ғой. Алайда, бұл мұлтығымды бере алмаймын. Әкемнен қалған мұра. Ақсақал, бізді бейтіп қинамаңыз. Осы мұлтықтың арқасында жаны қалған атаң саған айтпады ма? Біздің үйдегілер сізге дәні риза. Сіз болмасаңыз, атам баяғы да. Не десеңізде, біз осы жолы, осы мұлтыққа бола келдік. Ақсақал, бұрын өзіңізді әтірет бастығы болғансыз. Елге бастамашы болыңыз. Ақсақал, сіз... Ақсақал, бұл белгілеме. Жақсырақ ойланып көріңіз. Жоғал, қамшыңдалда! Ха!
қараң дүшір! Тағы не бола қалды? Алжыған ау, бұныңды тайдырыпсың. Мұны салуда қиын. Әжей, бір аман табыңызшы. Амалдақ бірек. Сәулеш, бол дайындалайық. Қане, аяғым мұқтапсыда. Бая, төмен қарай тұртты. Сен жоғар, сен төмен. Жарайда, ақырын, ақырын. Қане, күшеп тарттыңдар. Тарт. Тартыңдар. Тұзы қойындар. Қане, жаңа пысқандан, ұсықтай жеп алы. Мұлтығыңды бұлай қойғанда, керек десе бойымнан жаныңда шығады ғой. Уайымдап қайтесің. Малтығыңды қимай отырсың ба? Малтығынан айрылған еркек. Еркек болам. Қолыңдағының бәрін сыпырып алған жоқ қой. Жүйрек ат, қыран бүркіт, ұшқыр тазың бар. Мұны екі баладым. Қызым қасен өз көзімен көретін болса, төбес көкке жететінеді. Қадиша! Кезінде, келінің босанат деп көштіге шевілдетпегенде, қарлы боранға да ұрынбас едік. Қасен де тірі жүрер еді. Элиас! Оу! Бер кел! Мә! Әже? Жүр, қайтамыз. Мақұл. Ә...
сәлемесіз бе? Есер сол. Көп болмаған соң, сиырда су алып кетеді екен. Шайлық сүтті жоқ. Ие, қазір жайлауда адам да көбейді. Мал да көбейді. Қой өткен жер ұстарамен қырғандай, тап-тақыр болып қалады екен. Бала кезінде шөп белі бардан келетін. Қазір шаң шығып жатыр. Ям артының асуына бардым. Биылғы су, мол көрінеді. Енді көшпейтін болсақ, өткелді бермейтін сияқты. Қозылар ұзақ жүріске шыдамайды. Саулықтында күйі шіркіна емес. Жайылында шөп болмаса, алыс қабар жайсақ болды ғой. Үш күннен кейін көшеміз. Ескі жұртым, есен бол, амандық пен оралайық. Үйді неге шықпағансыңдар? Қалай шығамыз? Ұлпан, балам қайшына кес. Абайла. Әлияс. Ау. Мынаны мамағашқа көшірейік. Мақұл. Болады. Қалам, әкел. Әсілі, балапандарын шырған соң көшеміз ғой деп ойлаған. Енді көрім болды. Баян, Думан, тездетіңдер, көшеміз. Біз кеттік. Тастап кетті демеңдер. Айтыр олғанша, аман болыңдар. Thank you.
Абайла! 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 Ел бізді күтіп отырған шығар. Ата, сізде жатыңыз. Әлі ерте қой. Мұна жүгінді, майла мағалда ұзақ уақыт болған екен. Балам. Ау, ата. Мен де қартайдым, сен енді. Атасын күту келінің көрші ғой. Осы шаңырақтан кетпеймін. Десе де, жыл бойы ат үстінде көшіп қонып жүрім. Тозып кеттік. Тозып дейді. Тозған нес. Көшпесек. Малды қайда бағады. Қаладағылардың күні. Рахат екен. Ұлпанның айтуынша, ана Тербай неше жылдан бері тер-терсек сатып, қаладан баспана сатып алыпты. Келіншек шайхан ашады екен. Баласының оқуына да қолайлы екен. Ата бабамыздан, мал баққан адамыз, біздің ұрқымыздан, саудагер шықпаған. Онда, боранқылдың күн не болмақ? Ол да мал соңынан салпақтай ма? Ата, ертеректе малыңыз. Жас 2000 жылдардың орта шені.
жақсыздар. Сәлеметсіздер ме? Мен қандай сау аман келдіңіздер. Көш байсалды болсын. Байсыз. Ой, рахмет. Жолдарыңыз болсын, аман барыңыздар. Айсын, айсын, айсын. Ал, рахмет. Аман жылқы кезге. Ал, енді. Айтқандарыңыз болсын, аман барыңыздар. Тұр. Тұр, чарп білейік. Үш кило, 100 грамм екен. Қане, кезек сіздікі. Қане, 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 қане. Үш килограмм. Ай, Тербай, біреудің қақысын жесең, сені нас басады. Еңбектен бесем, жанымды қалай бақам. Ақша тапсам болды ғой. Қане, келіңіз. Өзіңнің не істеп жүргеніңді білесің бе? Ренжімеңіз, ақсақал. Ақсақал. Бер қараңыз, кәрі қойдың етін ешкім жемейді. Солай шығады. Ал, атан серкенің төбетін 5 жыл тарайтын болсаң, байыпшыға келмейсің бе? Ақша тапсаң, дұрыс жол мен тап. Ой, бой, ой, ақсақал. Сіз өзі қайдағын айтып тұрсыз ғой. Мен қазір мына жұртты байу жолына бастаймын деп тұрмын, солай ма қалайық? Жарайды, онда өз шаруамызға кірісейік. Бір-бірден келіңіздер. 3 кило 300 грамм, асықпай келіңіздер. Екі кило, екі кило 300 грамм екен, қане, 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 енді сізге кел. Реформа жасап, есік ашқалы еліміздің экономикалық қуаты едәуір артты. Біз енді мал шаруашылық өңірлерінің құрылысын жеделдетіп, әлі де мал шаруашылығымен шұғылданып отырған. Тамақ дайын болды. Шаруаңызды сосын істеңіз. Тәжік малшыларының мақұл. Бұл мал шаруашылығының құрылысын. Бүгін Борангүлде келді. Бәз. Сағы тойлай. Ақау күлдер айын, күнген айын, құшарға қанатын жоқ тегіл айын. Ақымыл ағыз айын, әннің айын, жас тәурен шалқыр жатқан айдың дайын. Асынан алғыр ұйғын, шыққан балсын жесеген құлағы. Жоғары мектепке қабылданды. Бейжінге баратын болды ғой. Жақсы болды, жақсы болды. Ата? Ау, балам. Мана ерді құнды. Саған арлап жасаттым. Жоғары мектепке аттанасың, Борангүл. Кінді кес кір жұған жеріңді. Мана атыңды есіңнен шығарма. Ат үсті әуде деген сөз есіңде болсын. Ата, сөзіңізді ұмытпаймын. Рахмет сізге. Ілиясқа кеткен болды ғой. Көзді ашып жұмғанша, екеуді есейді. Борангүл мен Ілияс бірін-бір ұнатып қаса жақсы болар еді. Ер көздерінде ғой. Сен екеуінің сізде кейлік. Қасені қазасына бола. Мені қашанға дейін кінәлайсың, Қадиша.
азамат емес екенсің. Мен неге қашқалақтап жүрсің? Жігіт болсаң, келер жыл тағы емтихан тапсыр. Мен сені мектепте күтемін. Мен оқымаймын. Шоферлік үйренемін. Болашақтағы көлігім әкемнің жылқысынан да көп болады. Атамаратын болды ба? Тілеуін үшін. Жылқышыны жақсы көресің бі жоғалды, қойшыны жақсы көресің. Бәрі де ұрпақ қой. Адамдарың екі жас, құтты болсын жар-жар. Ауталдың кезгезе, құтты болсын жар-жар. Атананың өмірден, ақтаныңдар жар-жар. Махаббатты мәңгілі, сартаныңдар жар-жар. Шигерді ұйықтат. Мақұл апа. Байқадың ба? Әлес бұраңғылды ұнататын сияқты. Қыз бала деген ананың қолқа жүрегі ғой. Мен оны қайдан байқамайын. Енді бір айдан соң бұраңғыл оқуға аттанады. Шынымды айсам қимай тұрмын. Сеше бұраңғыл енді қайтып оралама? Азат көзі тірісінде. Дала тірлігі жақсы. Бірақ баланың бағын байлауға болмайды деп айтып отыратын. Ақсақал, амансыз ба? Амансың ба, балам. Қайтып келдің бе? Иә. Ақсақал, тапсырған нәрселеріңізді. Міне, ала келді. Рахмет, рахмет, балам. Әй! Сендер не қылған адамсыңдар? Қазбандар! Жоғалыңдар! Жоғалды имен! Қазір қорчөп пен ақжүректің қаны жерге тимей тұр. Осы нәрселерді Терібай сатып алады дейді. Жап жақсы жайылымның. Қос қопасын шығарды. Ақшаға қызыққан адам жолдан таяды деген рас екен. Міне, көрген шығарсың. Нағыз түбіт деген осы. Не деген әдемі? Мынаның бағасы қанша? 2000 ен. А? Сонда бір ешкінің түбіті бір жылда қанша ақшаға жарайды? Кемінде 400 юан болады. 400 юан? Әй, түбітті былай қойғанда әлгі құртшы, ақжүрек, бұғым үйізі дегендердің бәрін алам. Қанша болса, сонша алам. Мына ешкі түлігінің өні бойы түгел асыл ғой. Мұны ауылдағылардың бәрі түсінбейді. Сарнай бермей, жолыңа түс. Жеңіше, жеңіше. Шеше. Таваныңды жалтыра. Жеңіше, сіздің мұрыңыз. Шеше. Кет дедім ғой. Ешкі деген жәрдің тамырынды жәйінді бүздіріп, мұны өзімді білесі. Ешкі өсіретін адам табылады.
Басқалар байып кетсе, көздерің қызармаса болды. Жоғал көзімнен. Мені қонадыңыз ғой. Түгін тартсаң майы шығады, мынандай жерде еш көсірем екен. Думан, бізде еш көсірейші. Төбетін салса, көп ақша болады екен ғой. Шеше, мақұл болмайды. Айна, айна. Еш көсірейді десем, оған көнбейсің. Жеңгем шақырсаң, оған да бармайсың. Сені сұра не білген ойын бар? Айна, шеше, мен сұқ болады. Болды қойшы. Осы жоқшылық тұрмыстан, әттен мезі болдым қой. Болмаса, ажырасып кетейін. Қазанда болмаса, қасыққа өкпіліме деген. Біз осы таудан айтылармаймыз. Бәлкім тау саған жарасар. Ал мен бар ғой. Айнын аламда ойға көшіп кетем. Ойға дейді? Сонда не істемексің? Қайнағам шекарада серттестік ашқан. Көмекші керек екен. Сонда барып істеймін. Қойды түгел сатамды. Мен де шекара саудасымен шұғылданбақшымын. Сауда дейді? Ебің бар ма? Аға жеңгеміз бар. Үйрене жүріп істемеймін бе? Онда шешем қайтеді. Шешемнің мал-мүлкі сенікі болсын. Болмаса, сен көшіп кел. Не болмаса, шешемді көшіріп ал. Болмайды. Сен үйдің кенжесісің. Қара шаңырақтың иесісің. Сен бүйтіп маған көсемсімей ақ қой. Мұндай атасалдың құрық болсын. Егер мен көшпейтін болсам, айына ажырасам дейді. Сонда разы боласың ба? Ей, не деп оттап тұрсың? Менің шаруам араласпа! Өз шаруамды жөндеп ал! Құмарау, ақылдан тарығып, өзіңді іздеп келдім. Ұлы мен келін ажырасыпты дегенді естіген жүлгінім артық қой. Балаңды алған бетіне қайтыра алмайсың. Ажырасуына болмайды. Басқа бір шара табайық. Думан қырыққа келсе де бос белбеу болды. Қалаға барса жанын қайтып бағады. Мен жігердей кезімде әкемнің мылтығын ұрлап алып шығып қоян ататынмын. Думан азамат жігіт, жаным бағады. Десе де. Ат айналып қазығын табар деген. Ол қайда барар дейсің. Жүр, асықпай кеңесейік. Шеше, айыпқа бұйырмаңыз. Балама. Балама. Әке, қайтып келесіздер ме? Келем. Шеше. Мен жүрейін. Тез олыңызға көңіл бөліңіз. Мен кеттім.
Ақсақал, бізді іздедіңіз бе? Иә. Ешкі құмалағы сор болады. Жайлымды күйдіреді. Тербай осалдың баласы ғой. Соған ақыл айтсақ па деп еді. Дұрыс. Болды, болды. Енді айта берме. Әптемес болды. Енді менің жұмыстарың болмаса. Әй! Қойшы болды. Тыңдамай. Әй, Тербай! Әй! Айналайын ағатай-ау, сізге не қылдым мен? Менің сонда не жазығым бар? Заңға қайшы келген жерім бар ма? Әйтеу сіз менің құрсауымнан қалмай қойдыңыз. Тербай, мен саған айтып қояйын. Бүгін сөздің басына шығып алайық. Әйтпесе кетпейсің. Балам. Атанаңнан ерте айырылып. Ауылдастардың қамқорлығында ер жеттің. Үкімет пен ауылдастарың қораңа мал салып берді. Осы елдің арқасында басыңа үй тігіп, бауырыңа қазан астың. Енді мына ауылдастарыңа ұят істеме. Ана жылғы қарлы боран есіңде ме? Ауылдың кадрлар құтқармаса. Өстіп жер басып жүрер ме едім? Жақсыра ойлан, балам. Басқалар не істесе, онда менің жұмысым жоқ. Ал сенің бұндай қадамға баруыңа болмайды. Тербай. Кеше ары! Саудар мен істемесем де басқалар істейді. Мен істесем де кім болмайды екен? Менің де бағаты қатын балам бар. Соларды асырауым керек қой. Маға бәрі бір. Жұрттың маған істеген жақсылығын мен әсті ұмытпаймын. Бай бір жұттық деген сөздің мағанасын 20-ші жылдың алдына түсінгім. Күндіз-түні шарқылағым жастыққа тимей. Қой соңынан қанша салпақтасам да. Сол қойларымды қарлы бұраннан аман алып қала алмадым. Сенші, мінгерің тозығы жеткен мотоцикл. Соған мәз барып жүрсің бе? Ал сенші, сенде не бар еді? Мынандай көлігің бар ма? Сатып ала аласың ба? Көлік! Көлік! Sentinel.
Сәудеш! Ау, ата! Ерте оқындар. Қайда барасыз, ата? Жылқы деген жаны бар. Боранды ығып кетеді. Бірақ ұзап кетпейді. Ат ерте. Иә. Ата, мен де барамын. Алысқа кететін бұл. Жануар. Сен де мені тастап кетпейсің. Жар. Көшеміз. Қайтайық. Күнде жолымыз оң болсын. Келер жылы ақ бол болсын. Қане. Ай, балалар. Сындырып. Жылдардың орта шені. Қазір қай заман? Осы кезде кім қи жағады? Шегер, келе қой балам. Сонда да ағаш кесуге болмайды. Ағаш болмаса, құста болмайды. Құс болмаса, шегіртке қаптайды. Шегіртке көмейсе, шөп өспейді. Өзің айтшы, шөп өспесе, біз малды қайда бағамыз. Амансыз бата. Амансың ба, сұрағым? Келдің бе. Әй, отыр, отыр. Қане. Жылқыларыңды қайттың. Арықтауға апарып тастадым. Қой қаймын, көңілің күтті сияқты қой. Көңілім құлази бергенсің. Әңгімелесейін деп келдім.
Енді міне қамызды да сатып шетін болдық ба. Баяғы жас кезім деп жүрсің бе? Осы қаладағылар да қызығы е. Жердің көркін тамашаламай, сатып алған емес. Қанеки келіңіздер, мұнда сылдың бәрі бар. Қанеки, қанеки келіңіздер, келіңіздер көпшілік қанеки, бер қарай келіңіздер. Сіздерге таныстырып қояйын. Біздің мұнда бар ғой. Мынадай құрт шөп деген дәрі шөп бар, ә? Бұл шөптің дәрілік құны ерекше жоғары. Мұны сіздер қаладан мүлде таба алмайсыздар. Ана, әже. Сіздер мұнда екенсіздер ғой. Атаңды көрдің бе, атаңа бара ғой. Аман есе жүрсіңдер ме шырақтар. Аманбыз. Әжеңе бар. Жүрге қала кесін той, тұрсан кесін сөнге той. Сонша уақыттан бері телефонда соқпадым. Ал мен соқсам алмайсың. Күн көрсін, тәуір шығар. Болады дейді. Сөп сүйкімді қызың бар екен ғой. Ол бала айнадан туған жоқ. Біз ажырасып кеткенбіз. Онда баланың шешесі неге келмеген? Ол екеуімізде ажырасып кеттік. А? Сен өзің не деп отырсың? Махаббат. Маған келгенде алдам желес болды ғой. Жақсы екен. Тағы ажырасып кетіпті. Ол бала кішкентайынан әкесі екеуімізді алаңдата беруші еді. Өткенде көз көріп құлақ естімеген істер. Енді өз ауылымыздан табылатын болды ғой. Ақсақал, қазір үкімет қаржыландырған отырықтан өтіне де салынып бетті. Суыда електрі де жолы да дайын. Керек десеңіз емқана мен мектепте бар. Ақсақал, тұрмысқа қолайлы болды қой. Көшкен әрине жақсы қой, мұны білейм. Жайылымды қорғаған тұрыс. Сонда бұған басқа шара табылмады ма? Ең жақсы шара осы болып отыр. Енді бұдан бұлай, көші-қон азабынан құтылатын боласыз. Біздің қазақтар көшіден жалықпайды. Егер көшпесемші? Ақсақал, сіздің көңіл күйіңізді түсініп отырмын. Отырықты тұрмысқа көндігі үшін бұған да белгілі бір барыс керек болатыны табиғи ғой. Айтқаныңа болайын.
күнделікті қабарларды мен де көріп отырмын. Қайтарылған егістік жерге орман отырғызу, жайылымды тынықтыру экологиялық өркениет құрылысындағы басты міндет. Жайлау көркін қалпына келтіру үшін қанша қиындық болса да сөзсіз жеңуіміз керек. Маған бір тілім жер беріп, оған көгөніс егіп сат демексің бе? Ата, біздің жаңа қоныстағы әр отбасында 160 шаршы метрлік қой қора мен 90 шаршы метрлік сиыр қора бар. Әр отбасына тиесілі 100 мудан артық шабындық бар. Мал сатуға бірлеспе кооператив міндетті. Алаңдамаңызшы. Ата? Ата? Жоғары мектеп бітірген сен де, қыстап қызметіне төселіпсің. Не дейсің? Соңғы рет көшеміз бе? Бұл ең соңғы көш. Осы жол бөктерге түскен соң тұрақтап қаламыз. Енді ойласам бұл дүниеге. Менің де қажетім қалмағандай. Олай деме. Біз де қартайдық. Өзгеріс деген қас қаққанша болады екен. Ата! Ата, амансыз ба? Не болды, қарам? Асықпай айт. Атыңыз... Атыма не болды? Атыңыз мал болатын емес. Кәрлік жетті саған, қартты жетті маған. Енді өз тұрағымды тапты. Маған талай жыл серіп көлді. Қайт! Бүркітіңе жем бермегеніңе бірнеше күн болды қойшы. Ашықтыра берсең жер қып, өз жемін тауып жейді. Бізбен бірге бөктерге барғаннан,
Осында қалғаны жақсы. Құраным. Дем бермей ашықтырды деп. Мені кінәлама. Сырақ тамақ ішіңіз. Сіздің нәртатпағаныңызға міне екі күн болды ғой. Құрдасау, бүркітке де сонша қайғырған бар мекен. Ұзынды күн тіл қатпай отырып, балалар талаңдаттың ғой. Бүйтіп, өзіңді қинай бермесен қайтеді, а? Ойлаш өзің, жәңігі көшкен деген жақсылық емес бе? Маған салсаң асығып отырмын. Сонша жабығатындай не болды тәйірі?
Ата, сіз іздемеген жерім жоқ. Ертең көшетін болғансың, бой жасып келейін деп. Ата, ендігі тұрмысымыз жақсы болады, алаңдамаңыз. Солай болды. Ата. Енді жаң үйгі көшіріпсіз. Баян. Ау. Ат да кел. Ата, ап төгіл көтіріңіз. Жаңа қонысымызға үш ақ сағатта жетіп барамыз. Тұлма. Әкеңнің қамшысын алып кел. Аударма қызметкерлері: аударған Женс Жиенқанұлы, редакторы Женс Қабдешұлы, аударма меңгерушісі Нұрметжан Кәмілжанұлы, дыбыс режиссері Гүлдана Қалибекқызы, дыбыс бергендер: Қайрат Ғалымұлы, Алмира Қамзақызы, Сейілқан Сәкенұлы, Зураш Мырзабекқызы, Әділ Мәңкейұлы, Серғазы Төлеуханұлы, Елжан Ардыханұлы, Бәйтолла Нәбидоллаұлы, Мерей Қапсалұлы, Алтынқан Сәйділқызы, Түйсен Қажиұлы, Сәрсенбек Сейтқазұлы, Берік Сүлейбекұлы, Жігер Нәбиұлы, Нұрсағат Сапарқызы, Гүлзейхан Бәйтікқызы, Гүлдана Қалибекқызы, Изат Сүлейменұлы. Дыбыс меңгерушілері: Ғалымқан Бейсенбайұлы, Әлмира Қамзақызы. Дыбыс жазған: Бекзат Тоханұлы, Айқын Әбдірахманұлы, Сайра Шапиқызы. Кірістірушілер: Мұқият Рамазанұлы, Бекзат Тоханұлы. Техника меңгерушісі: Асқар Әбдірешит. Фильм қызметкері: Бақыт Бақашқызы. Фильм тексерушілер: Серік Балшатұлы, Женс Шайығұлы, Женс Қабдешұлы. Фильм меңгерушілері: Женс Қабдешұлы, Тұрангүл Әмет. Бақылаушы: Әкбар Әбілмейт. Бас бақылаушы: Әнуар Мамыт. Шинжан радио, кино, телевизия аударма орталығы аударып жасады.
Бұл фильмді Чунго Коммунистік партиясы, Шинжан Уйғыр Аптономиялы райондық партком үгіт бөлімі, Шинжан Уйғыр Аптономиялы райондық ақпарат баспасөз, радио кино телевизия мекемесі, Тяньшан кино студиясы бірлесіп кескінге түсірді.